мұхит тереңі көптеген жұмбақтар мен байлықтарды өз қойнауында сақтауда, ал кейбір адамдар сол байлықтарды іздеумен өмірін өткізеді. Солардың арқасында мұхит тереңіндегі ерекше заттардың табылып жатқанын естіп жатамыз. Достар, сендермен бірге Q-Life арнасы және біз бүгін мұхит түбінен табылған ерекше заттар жайлы айтатын боламыз. Арнамыздан алыстап кетпеңдер. Йогануни. Йогануни аралы Жапонияның батыс жағында орналасқан. Дайверлер 27 метр тереңдіктен ерекше суасты кешенін тауып алғанда, бұл арал атақты бола бастады. Суасты кешені әдемі үшбұрышты әшекейлермен қапталған баспалдақты платформа болып табылады. Бұл суасты пирамидасын ғалымдар 2000-3000 жыл бұрын салынған деп болжады. Ежелгі Гераклеон. Ежелгі қала Гераклеон мұхит қойнауында бірнеше мыңжылдықтар бойы жасырынып келді. Ғалымдар бұл қала жайлы тек 2000 жылы ғана білді. Гераклеон арқылы кезінде кемелер Мысырға өтетін портты қала болған. Бұл гүлденген қала біздің заманымыздан бұрынғы 1-ші ғасырда болған жер сілкінісінен кейін жер бетінен жойылып кеткен болатын. Антикитера. Антикитериялық механизм 1900 жылы мұхит астынан көтерілген 20-шы ғасырдың ең маңызды жаңалықтарының бірі. Ғалымдар антикитера ежелгі гректер математика мен астрономияны зерттеуде үлкен жетістіктерге қол жеткізу үшін қолданған әлемдегі ең бірінші аналогтық компьютер деп болжаған. Үшінші рейхтің қымбат металдары. Бір жерде табылған алтын өндірісінің әлемдік рекорды су астынан көтерілген 3-ші рейхтің 61 тонна күмісі болып табылады. 1941 жылы СС Геосоппа кемесінде тасымалданып келе жатқан немістердің байлығы мәңгілікке жоғалғандай болды. Бірақ Одесса Marine Exploration компаниясы немістердің бағалы қымбат металдарын тауып, қазіргі таңда барлық массадан 5 бөлігін жер бетіне көтерді. Nuestra Señor de Atochi'дің кемесіндегі қазына. 1985 жылы 17 жылға созылған іздеуден кейін аты аңызға айналған қазына іздеуші Мел Фишер 1622 жылы суға батып кеткен испандардың кемесін тауып алды. Nuestra Señor de Atochi'дің кемесінде 40 тонна қазына болған еді. Кеме белгісіз себептермен Флориданың маңында жағажайлардың бірінде батып кеткен еді. Көптеген қазына іздеушілер бұл қазынаны іздеп ақыры таппаған еді. Кеме батқан жерден Мел Фишер құны $450 миллион жететін қазынаны су астынан жер бетіне көтеріп шығарды. Достар, бүгін біз сендермен мұхит түбінен табылған ерекше заттар жайлы айттық. Егер де саған видео ұнаса, видеоға лайк бас және біздің арнамызға тіркел. Сендермен бірге болған Q-Life арнасы және кездескенше қош сау болыңдар.